Қыздар, бүгін мен сіздерге өте дәмді хе салатының рецептісімен бөліскім келіп отыр. Ең біріншіден бізге баклажан жарты килограмм және де 300-400 грамм қияр, 1 штук сәбіз, 1 штук пияз, тәтті перецтен, қызыл перецтен 2 штук, сары перецтен 1 штук сіздерге жеткілікті болады. Және де 2 тіс чеснок керек болады. 2 зубчик чеснок, петрушка. Көкшөптеріңіздің көбісі ол по вкусу өздеріңіздің қалауларыңызша қоссаңыздар болады. Полугорки перец майдалап турадым, зелень және де сельдерейді қосамын. Біреуін қосып, біреуін қоспай қойсаңыздар да болады. Енді баклажанды солонка қып турайсыздар, крупный солонка қып турайсыздар. Огурцыйды да крупный солонка қып турап шығасыздар. Сәбізді крупный теркадан өткіздім. Пиязды майдалап полукольца қылып турап алдым. Тәтті перецтерді тоже солонка қылып турап шығасыздар. Және де чеснокты майдалап турайсыз. Енді қызып тұрған майға пиязыңызды қуырып аласыз, артынша соус қосып, біраз қасық соус қосып, сәбіз бен переціңізді 5 минут қуырасыз. Дәл осы табаға тағы да майды қыздырып, бүкіл баклажанды осында салып 5-7 минут қуырып аласыз. Енді барлық қуырылған көкөністердің барлығын бірге араластырып қоямыз. Мұнда пияз, сәбіз, тәтті перецтер және де баклажанның барлығын қосып 5 минут араластырып бірге қойып қоямыз. Артынша свежий огурцыйды, яғни қиярымызды қосамыз. Және де огурцыйдың артынан жаңағы майдалап тураған көкшөптеріңіздің барлығын салып, жақсылап араластырып шықсаңыз, болды, салатыңыз дайын болады. Енді тұз қосамыз. Тұзды тоже мен сәл ғана қостым. Өздеріңіздің қалауыңызша по вкусу қосасыздар. Егерде қатты ащы болғанын қаласаңыздар, 1 шай қасық қоссаңыз болады. Мен кішкене ғана салып, дәмін көріп, одан кейін жетпесе тағы да сәл-сәлден қосып отыратын боламын. Соевый соусты да көз мөлшерімен салдым. Негізінде 2-3 ас қасық соевый соус қоссаңыздар жеткілікті болады. Және де қызыл бұрышты тоже сәл қосып жібердім. Дәмі үшін, ашылып дәм беру үшін. Болды, осы салаттың барлығын жақсылап араластырасыздар. Осымен салат дайын. Салаттың дәмі де, түсі де өте әдемі. Дастарханға қойғанда түрлі түсті салат болып әдемі болып көрінетін болады. Кез келген қонағыңызға ұнайтын болады. Өте дәмді. Bir жегеннен тоқтамай жегіңіз келетіндей өте керемет салат болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Көптеген заттар керек емес, тек көкөністер ғана қажет. Витаминдерге толы салат. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Егер де видео ұнаған болса, лайк басуды ұмытпаңыздар, каналға жазылыңыздар.